Ал Оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданындағы Дәуір жалпы орта мектебіндегі қызметінен қуылған ұстаз Ақжан Құлымбетова өзінің жұмыстан кетуіне мектеп директорының қысымы себеп болғанын айтады. Алғашқы сот шешімі өзгертіліп, сыбайластыққа жол берілді деп есептейді ол. Ал мектеп директоры болса, қайта Құлымбетованың өзі оған оңтүстікте маймылдар директор болады деп ашындырды дейді. Шағым келтірушінің сөзінше дәуірге директор болып тағайындалған Бибігүл Шырымбекова алғашқы күннен-ақ өзінің тәрбиеші жөніндегі орынбасары әрі қазақ тілі пәнінің мұғалімі Ақжанның алқымынан алған. Көпшілік көзінше ар-намысына тиетін ауыр сөздерді айтып, бұйрық шықпастан қызметтік кабинетінен қуып шықты дейді. Осылайша екі ай бойы орындығы мен үстелі дәлізде тұрақтап қалған. Ал алғашқы сот қарауында әділ шешім шығып, қызметіме қайта орналастым. Алайда директордың күші апелляциялық және кассациялық соттарда айқын байқалды деп отыр. Сондықтан мен сеніп жүрсем, керісінше апелляциялық шешім, апелляциялық сотта, кассациялық сотта ешқандай сіздің артыңыздан келетін куәгер де керек емес оларға, басқа да керек емес, директордың пайдасына шешіп отыр. Бұл жерде үлкен сыбайластық бар деп ойлаймын. Қызметтен қуылған ұстаз әсіресе жаныма батқаны, өзінің 5 жыл бойына төккен терін бір сәтте жоқ етіп, педагогикалық кеңесте Құлымбетова дипломды сатып алған деп жалпыға жария салғаны дейді. Артынан белгілі болғандай директор сұрауқатты кейінгі құрылған басқа оқу ордасына берген болып шықты. Тиісінше жауапта оқымады деп келген. Ал директор жәбірленуші тәрбиеші жөніндегі орынбасар емес, қайта өзі деп есептейді. Қысым бұл өте дұрыс орында айтып отырсыз, бірақ ол кісінің артық сөздері өте көп. Оңтүстікте маймылдар директор болады дейді. Меніңше маймылдар директор болып отырғанын мен көрген емеспін. Олар не орманда, не клеткада тұрады, не циркте ойнайды. Одан кейін білім бөлімі басшысы көз көрмейді деген. А мен онда көз көрмейтін инвалидтердің көз көрмейтін басшымыз жоқ. Оны өзіңіз де бүгін көріп отырсыз бастықты. Жуырда ғана ауыл мектебіне облыстан арнайы комиссия келген. Дәл сол уақытта бос жүрген ұстазды мектеп басшысы қызметке шақырғанын айтса, мұғалім оны жоққа шығарып отыр. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазимов, информбюро 31-ші арна, Оңтүстік Қазақстан облысы.